Саламатсыздар ма студенттер. Бүгінгі безендіру пәні бойынша сабағымыздың тақырыбы жарнама дизайны. Сабағымыздың мақсаты жалпы жарнама түрлері туралы білім қалыптастыру, жарнама дизайны арқылы олардың түрлері мен қасиеттерін ажырата білуді және жарнама жасау технологиясын меңгеру. Енді қысқаша жарнаманың шығу тарихына, жарнаманың түрлеріне тоқталып өтейін. Жарнама бұл латын тілінен аударғанда жар саламын деген мағынаны білдіреді. Жарнама тауарлардың қызмет көрсетудің тұтынушылық қасиеті туралы ақпарат беру және оған деген сұранысты көбейту мақсатында таралатын хабарлама. Жарнаманың шығу тарихы біздің заманымыздан бұрын пайда болған. Ежелгі Грекия мен Римде жарнама хабарламаларын ағаш тақтайларға жазып, халық көп жиналатын жерлерге айғайлап айтатын болған. Ал қазақ жерінде жарнама ауызша үлгілері фольклорлық әдебиетте жарлық шашу, жар салу ұғымдарымен белгілі. Жарнама үлгілері қобыланды батыр, мұңлық зарлық, оғызнама жырларында кездеседі. Баспаға басылған жарнамалар Франция мен Англияда 17-ші ғасырда пайда болған. Жарнамалардың түрлері 20-ші ғасырда пайда болған. Мақсаты мен мазмұны кеңейіп, икемділігі артқан. Нарықтық экономиканың кеңеюіне байланысты Қазақстанда жарнамалардың қызмет түрлері көбейе түсуде. Жарнама стратегиясымен айналысатын жарнама компаниялары пайда болған. Ал осы жарнамаларды көпшілікке ұсыну үшін жарнама дизайны бағыты пайда болды. Жарнама дизайнының жаңа саласы бұл бейнелеу дағдылары мен нарықтың экономикалық заңдарын түсінуді білдіреді. Жарнамалық дизайнның мақсаты сатылымды арттыру, яғни барлық күш-жігер керексіз көркем құндылықты қалыптастыруға емес, сатып алуға итермелейтін дизайн жасауға бағытталуы тиіс. Жарнама тек тиімді ғана емес, эстетикалық талаптарға сай болу керек. Ол адамға көңіл күй мотивация беру керек. Жарнаманың нысаны мен мазмұнының біртұтастығы орналасуы мен, яғни хабарламадағы мәтін ұйымдастыру, иллюстрацияны пайдалану, аудио-визуалды сүйемелдеушілермен қамтамасыз етілу керек. Жарнаманың дизайны клиенттің назарын өзіне аударатындай тартымды болу керек. Жарнама дизайнымен жұмыс істейтін дизайнер бірқатар мәселелерді шешу керек. Яғни, жарнама өнім, қызмет, идея ұсыну керектігін анықтап алудан басталады. Жарнама дизайнын жасау барысында бірінші, мақсатын анықтау керек. Екінші, жарнаманың жариялау туралы шешімін қабылдау керек. Үшінші, жарнама тарату құралдарын таңдау керек. Төртінші, жарнама жаршысын анықтау керек. Бесінші, жарнама қызметінің тиімділігін белгілеу керек. Енді жарнама дизайнын жасамас бұрын жарнаманың түрлеріне тоқталып өтейік. Жарнама бұл көпшілік ақпарат құралдары, теледидар, газет, интернет, радио, проспектілер, плакаттар арқылы жүзеге асырылатын коммуникацияның ақылы түрі. Жарнаманың түрлері сату, орындағы жарнама,
хабарламалық жарнама, сауда және көлік жүйесіндегі жарнама, көше жарнамасы, ауызша жарнама, баспалық жарнама болып бөлінеді. Енді соларға кішкене тоқталу өтейік. Теле жарнама бұл телеролик, телехабарландыру, жарнамалық бағдарламалар, бағдарлама арасындағы телезаставкалар түрінде болады. Келесі түрі көліктегі жарнама. Бұл жарнамалар автобус, троллейбус және тағы да басқа көлік түріне орналастырылған жарнамалық мәліметтер, хабарландырулар түрінде кездеседі. Компьютерлендірілген жарнамалар бұлар компьютерлендірілген ақпарат кабельді теледидар арқылы жүргізілетін жарнама, бейне телекаталогтар арқылы сауда жасау үшін қолданылады. Келесі жарнама түрі саяси жарнама. Бұл жарнама түрі қоғамда орын алып жатқан барлық жағдайларды таныту, ақпараттандыру барысында қолданылады. Келесі жарнама түрі бұл баспасөз жарнамасы. Бұл жарнама мақала, репортаж, шолу түрлерінде газет, журналдарда кездеседі. Әлеуметтік жарнама. Бұл жарнама қоғамдық құндылықтарды насихаттайды. Халықтың, балалардың, егде кісілердің, мүгедектердің мүддесін жақтап, тіршілікті қамтамасыз етуге бағытталған жалпы қоғамдық мүдделерді қоршаған орта жануарларды қорғауды көздейді. Келесі түрі коммерциялық жарнама. Бұл жарнаманың мақсаты жалпы тауар категориясына алғашқы ұсынысты ынталандыру болып табылады. Келесі жарнаманың түрі интернет арқылы жарнама. Бұл өзінің жеделділігіне, қайталануына және таралуының ауқымдылығына байланысты баспасөздегі жарнаманың ең тиімді құралы болып табылады. Келесі түрі тікелей почталық жарнама. Бұл жарнама тұтынушының мекен жайына хабарлама хаттар немесе хабарландыру ақпараттық материалдардың басылымдары арқылы жіберіледі. Міне сіздермен осы жарнаманың түрлері туралы қысқаша мәлімет берілді және жарнама дизайны туралы ақпараттар түсіндірілді. Енді сіздерге берілетін үйге тапсырма жарнама тақырыбына ақпарат жинап жиынтық альбом жасайсыздар. Түрлі журналдар, интернет жүйесін пайдаланасыздар. Келесі шығармашылық тапсырма баспалық жарнама түрі плакат дайындау. Ағаш форматта түрлі түсті бояумен плакат, белгілі бір тақырыпта плакат жасайсыздар. Төменде берілген үлгілерді басшылыққа алуға болады. Сонымен қатар осы плакат жасау туралы бейне материалдарды төменде берілген сілтемелерден көре аласыздар. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Қош, сау болыңыздар.